Өзгеде жаңалықтар, Астана күні алдында аштық жариялаған үшін полицейлер шырқыратып автобусқа тиеп әкеткен үлескерлерді бүгін әкім Әсет Исекешев қабылдады. Мерейтойды аман есен өткізіп алған елорда басшысы баспаналарына жете алмай жүргендердің мұңын өзі тыңдап шықты. Сонымен әкім үйсіз жүрген үлескерлерге қандай уәде берді? Жұрттың жанайқайына құлақ түріп айтқан Гүлбану Әниятқызын тыңдап көрейік. Астанадағы Азбука жилья компаниясы үлескерлерінің төзімі әбден таусылғандай, әкім Әсет Исекешевтің қабылдауына бүгін тағы жиналды. 2015 жылы баспаналарын тұрғызып беруі тиіс құрылыс басшысы істі болғаннан кейін шенеуніктер үйді бітіруді Орда инжиниринг компаниясына тапсырыпты. Алайда бұл фирманың да қатырғаны шамалы. 3 жылдан бері құрылыс қаңырап тұр. Активтері қайда екені белгісіз. Шырқыраған үлескерлер Исекешевтің қыстағы есеп беруінің шырқын бұзып шу шығарған еді. Ал Астана күні алдында амалсыз аштық жариялап, құрылыс басына шатыр тігіп жатқан әйелдерді бір топ полицей шырқырата автобусқа тиеп әкетті. Елорданың 20 жылдығын тойламақ түгілі шатырда аштық жариялаған үшін үлескерлер айыппұл арқалады. Ал бүгін талаптарын айтып келген наразы топты Әсет Исекешевтің өзі қабылдады. Тұрғындар аса сақтықпен кіргізіліп, ал ақпарат құралдары қатыспаған жиында әкім баспананы елорда құрылыс компаниясы нұрлы жер бағдарламасы аясында салып бітіреді деп сендіріпті. Нұрлы жер бағдарламасымен 40 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл осы тұрып қалған үйлерді салып бітуге байланысты. Бірақ олар үлескерлердің келісімімен өту керек. Бізді үкімет естіді деп санаймыз. Үкімет тарапынан бізді естіді. Аштық акциясын ұйымдастырғаннан кейін ғана мұңын естіген шенділерге үлескерлердің кейбірі сеніп отырған жоқ. Уәделі баспаналарына қол жеткізбейінше әкімдіктің табалдырығын тоздырамыз дейді. Ал Астанада құрылысы бітпеген бұдан өзге 53 тұрғын үй кешені үйіне кіре алмай жүрген 10 мыңға жуық үлескер бар. Гүлбану Әниятқызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Астана. Обал бапты максат. Люди вложили свои кровные деньги в квартиры. Разве тогда они могли предположить, что за это их арестуют? Ирина, мен ашындырғаны шашал десе бас алатын осы полицейлердің әрекеті. Енші бұндай қызметкерлерді де жауапқа тарту керек. Үлескерлер мәселесі шешілет деп үміттенеміз.